6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Әдел, көмектесші! Әдел, көмектесші! Әдел, көмектесші! Әдел, көмектесші! Әдел, көмектесші! Әдел, көмектесші! Достарым, көмекке асығайық, адамна жасымайық, жасылық жасайық. Достарым, болайық мейірімді, болайық қайырымды, жақсылық жасайық. Балалық балдырынымды, жақсылық жасауға ұмтыл. Үлкенге құрмет көрсетуді білді, кішіге ізетті жан бол достым. Достарым, көмекке асығайық, адамна жасымайық, жақсылық жасайық. Тағы не болды? Күнде жиналыс, күнде жиналыс болып кетті ме? Ақмарал апайдың қайда екенін білмейсің бе? Мен қайдан білем, туған әпкем ұқсап сұрадың ғой. Не отыр түрің, шаршап кетті ғой. Балалармен футбол ойнап кеткен соң өшіп қалдым. О, Назгүл мұхит қызы, әдемі болып кетіпсіз ғой. Рахмет. Бірақ сіз туралы олай айта алмаймын. Мен сияқты онда өтірік айтасыңшы. Түріңдер шыны шаршап кеткен ба не? Шынымды айтайын ба, өтірік айтайын ба? Ештің айтпай қойшы, өтініші. Кешіккенім үшін кешірім өтінем. Ұзақ күтіп қалдыңыздар ма? Жоқ, бәрі дұрыс. Жақсы, онда бастайық. Құрметті менің тырқылдақ ұстаздарым. Енді өздеріңізде байқап тұрған шығарсыздар. Мектеп ескіріп бара жатыр. Қысқасы жөндеу жұмыстары керек. Мектепке тағы комиссия келейін деп отырма не? Кешіңіздер. Санат, комиссия біз үшін ол балалар. Енді не істейміз? Не істегенде, мүмкін өзіміздің атымыздан мектепке сыйлық жасаймыз. Қалай қарайсыздар? Мен қолдайым, балалардың игілігі үшін ештеңін аямаймын ғой. Иә, еңбек сабағына да заттар керек. Қыздар ине жіпті, үйлерінен әкеліп жүр. Дұрыс айтады. Биология сабағына да лупа керек. Оқушылар әлі күнге дейін микроэлементтерді суреттен ғана көріп жүр. Дене шынықтыру пәніне де 3-4 доп керек. Қыздар волейболды футбол добымен ойнап жүр. Олдар футболды волейбол добымен ойнап жүр. Кешіңіздер. Қаншадан жинаймыз енді? Қаншадан жинағанда бұлай. Біз мектепте жәрмеңке ұйымдастырайық. Қандай жәрмеңке? Енді үйден тәтті тоқаштар алып келіп болмаса, басқа нәрселерді сатып, сол жиналған ақшаны балалардың керек жарағына жаратайық. О, табылған ақыл. Дұрыс айтасыз апай.
Сылкын бей, Тарзан, сылкын бей. Күшті білекке емес, иққа жібер. Осылай ма? Жоқ, дұрыс емес. Аяғыңды бүкпей тартыл. Осылай ма? Жоқ, дұрыс емес. Көрсетіп жіберші. Мен ба? Иә. Жарайды. Балам, балам, тұр деймін енді. Тұра ғой, балам. Тұра ғой, қана. Ама үшін қазір тұрам. Бұтам, тұршы енді бол, тұр енді. Болмай. Бірінші беті қолыңды жуып кел, сосын айсыз үйге кел. Қалағаныңша же. Туу, анашым, бір түстенші. Балам, беті қолың таза емес. Барып жуынып кел, сосын қанша жесең де же. Анашым, бетім таза, кеше жуғам. Кеше ғана жуғам? Бұл деген жеуге болады дегенсіз бе? Осы уақытқа дейін жұп қоятын едің. Бұл, жылдам, тұра қой. Жарайды. Тұра қой, бұл. Ассалаумалейкум, ата. Уағалейкум ассалам. Ата, таң атпастан не істеп жүрсіз? Мына мектептің ауласын тазалап жатырмын. Жай ма? Ертең сендер келгенде мектеп тап таза болып тұру керек қой. Бәсе. Бұрын мектеп қандай таптады деп таңғалып жедім. Сөйтсем, сіз тазалап шығады екенсіз ғой? Балам. Тазалық деген адамның ең жақсы қасиеттерінің бірі. Адам әр қашанда таза жүру керек. Онымен қоймай, айналасында таза ұстау керек. Сен мысалы танымайтын адаммен кездескенде ол саған біріншіден сырт бейнеңе қарайды. Адам таза ұқып. Құты болса, онда нұр үстіне нұр болады. Ал салақ болса, оны мен сөйлесудің өзде ыңғайсыздық туғызады. Түсінікті. Мысалы, мына мен сенің қандай оқушы екеніңді бір-екі сұрақ қойғаннан біліміңді тексере аламын. Ал менің қандай екенімді. Мына мектептің ауласының тазалығына қарап білесің. Міне, сондықтан әр адам өзінің жұмысына тиянақты болу керек, балам. Ал сіз өз жұмысыңызды жақсы орындайды екенсіз. Рахмет, құлыншағым. Айтпақшы, сен неге таң атпай не істеп жүрсің? Таңғы жаттығы жасауға шыққамын ғой? Міне, мұның өтте жақсы. Жас кезімде денсаулыңа жақсылап қарасаң, қартайғанда өкінбейсің. Жарайсың, балам, жарайсың.
Айгерім қашан келеді екен? Қазір келіп қалатын уақыты болды. Не болды, ұйқыңған маған сияқты ғой? Е, таң атпастан анашым оятып алды. Кеш ертере ұйықтау керек еді. Өзіңнің ұйқыңғаны ма? А, ұйқыңғанды. Бірақ түнде қорқынышты түс көріп шошып ояндым. Қандай түс? Қызыл түс. Ойнап айтам, түс көрдім. Түсінде барлық адамдар менен көмек сұрап жатыр. Біреуіне көмектесем десем, екіншісі пайда болады. Солай жаңа жаққа жалдақтап, кімге көмектесерін білмей қалдым. Бұл не түс болды екен? Бұрында менің атым түс шоритін. Сол кезде маған былай дейтін. Егер түсінде біреу көмек сұраса, менде бір адамға көмектесуім керек дейді. Сенің түсінде қаншадан көмек сұрады? Білмеймін. Өте көп. Онда саған өте көп адамға көмектесу керек. О, қалайсың? Сәлем. Сәлем. Жақсымын өздерің? Жақсымыз ғой. Көңілден жоқ сияқты ғой, не болды? Бәрі дұрыс па? Негізі бәрі дұрыс, бірақ жаңа бір хабарламаны тыңдап, көңілден түсіп кетті. Не хабарлама? Бір кішкентай бала ата әжесімен бірге тұрады екен. Жағдайлары нашар, күнделікті тамақтарын әрең тауып жүрген отбасы көрінеді. Жаңағы баланың арманы велосипед алу екен. Ал ата әжесінің оны алып беруге ақшалары жоқ. Енді қалай көмектессем болады деп ойланып жүрмін. Ондай нәрселерді әділден сұра. Ол біраз адамға көмектесу керек болып жүр. Жай ма? Ұзақ әңгіме. Одан да кішкентай балаға қалай көмектесетінімізді ойланайық. Онда ақша жинап алып берейік. Ақшаны қайдан аласың? Үйдегілердің тамаққа беріп жүрген ақшасы жарты жылдың асанға жетпейді ғой. Әлде бірдеме сатып жинап жүрген ақшаң бермейді. Болмайтын нәрсе айтпаңызшы, Мағжанымызды. Әй, жай айта салдым. Табылған ақыл. Не? Жай айта салдым дегенің бе? Жоқ, былай қылайық. Бізге еңбек пәнінде әртүрлі тәттілер, тоқаштар пісіруді үйретеді. Енді біз сол пешке түрлі нәрселер пісіріп, мектепте жәрмеңке ұйымдастырып сатайық. Сосын? Сосын? Жиналған ақшаға велосипед сатып аламыз. Көрдіңіз бе, Әділ мырза? Менің басымнан қандай күшті идея шығатынын. Қалай қарайсыңдар? Жарайды, солай істесек істейік. Жүріңдер. Екінші қабаттың. Терезелерін ауыстыру керек сияқты. Оның бәріне мынадан жинаған ақша жете ме? Енді жетпей жатса өзіміз қосамыз. Қалай дегенмен біз балаларымыздан ештеңе аямауымыз керек. Иә. Сіз барып не керек екенін біліп келіңізші. Тек анау керек, мынау керек демей, нақты не керек екенін біліп келіңіз. Жарайды. Сәлеметсіз. Мұржан, ден жоқтыр бәніне бір доп өтінші. Санат, аламыз, аламыз. Рахмет, жетіңіздер. Thank you.
сендердің де бұндай өнерлерің бар екен ғой, а? Кішкене жейші. Сатып ал да, жей бер. Ой. Кексті кім алып кетті? Әділ, өзіміз пісіріп үлгермей жатқанда, жағаласпаңдаршы. Одан да барып, бөгет жасамай, әңгімелесіп отыра тұрыңдар. Отырса, отырайықшы. Айтпас, шығыттық. Әділ, саған жұмбағым бар. Тыңдап тұр. Адам есеген неге қалайды? Отырғаннан қайшы шығар? Жоқ. Есек құлатып жібереді? Жоқ. Онда неге қалайды? Адам есеген жерге қалайды. Онда менің де саған жұмбағым бар. Айта бір. Мен неге ешкім түсінбейді? Сен бәрі түсінесің ғой? Жоқ. Сен түсініксіз сөйлейсің? Жоқ. Енді не? Ойланып бір. Ой, айта салшы. Себебі ешкі адамдар түсінбейді. Шығатып жердіңдер ғой! Шығып келіңдерш! Шықсақ, шығып айтай қайды! Мен қаз келем! Жүріп кеттік! Қалайсыз, ата? Жақсы мұн! Өзің қалайсың? Жақсы! Иә. Ата, сізден мінесе сұрайын деп едім. Қазір. Ал, сұрай ғой. Бүгін түнде түс көрдім. Түсімде көп адамдар менен көмек сұрап жатыр екен. Бірақ еш қайсына көмектесіп үлгермей жатырмын. Бұл не мағынан білдіреді деп ойлайсыз? Қазір көп адам көмекке мұқтаж балам. Мүмкін соларға көмектесетін, мәселелерін шешетін сен шығарсың. Бұл түсің өте жақсы түс. Оны енді жамандыққа жорымай керісінше, адамдарға көмек беруің керек. Түсінікті. Балам, кезінде бізде сендер сияқты топ болып едік. Адамдарға көмектесіп, қуаныш сыйлағанға не жетсін шіркін. Мен ана штабты бергенімнің бірден бір себебі де осы. Сол кездегі біздің ісімізді жалғастырса деген ой-ғой. Сендерге артар үмітім зор балам. Үмітіңізді ақтаймыз, ата. Шығыт! Ата, мен құрттырмай көмектесейін. Ендеше, мына парталардың астына жабысқан сағыздарды жина. Жарайды. Бұл балаларды көрмейсің бе? Шайнаған сағыздарын қоқыс салғышқа тастауға ерінеді. Сағызды қоқысқа тастауға ары кетсе 15 секунд кетеді. Ал егер оны істемесең, сағызды қырып, алып тастауға ұзақ уақытын кетеді екен. Ата, налар қатып қалған ғой? Мәйін деше, қырғыштал. Жақсы кетіреді. Налар,
Әй, балам, сен қоя салшы, өзім әқсейін. Бір жерінде ауыртып алып жүрсің. Одан да сен достарыңа барып көмектес. Болғасын келесің. Жарайды да, кешіріңіз. Жа, ештен етпейді. Егер қолынан келсе, кетпес едім. Шынында барып достарыма көмектесейін. Апай, келіңіз, бізден алсаңызшы. Жоқ, рахмет, мына жерден алармын. Не болып қалды, егерім? Заттарымыз өтпей жатыр. Не істейміз? Қазір. Достар, достар, жақындап келіп, біздің тәттілерден ауыз тілейіңіздер. Бір тоқашқа 100 теңге беріп, тегін науларыңызға болады. Екі тоқаш алсаңыздар, үшіншісін өз бағасына береміз. Оның үшіне сіздер беріп жатқан ақша 100% қайырымдылыққа кетеді. Сол үшін тамақ жеп, жақсылық жасаңыздар. Келіңіздер! Жарайсың, Әділ. Қанша ақша жиналыпты? Білмеймін, бұны санап көру керек. Велосипедтер қанша тұрады өзі? Білмеймін, қазір барлығы қымбаттап кетті ғой. Менің базарда жұмыс істейтін ағам бар. Мүмкін содан арзандауға алып көреміз? Жарайды, оны көрерміз. Ең бірінші ақшамызды жинап алайық. Жарайды? Мәә, мұнаны қара, артылып қалыпты. Мүмкін бір нәрсе жасып апарып беріңіз? Қойш, әркім өзінің істей алатын ісімен айналысын ке. Біз бүгін не істедік? Мүлдім көмектеспедік қой. Сен бірденге пісіре аласың бөзі? Тұрмайты тұрған жоқ па? Тамаққа қатысты, кезі келген нәрсені істей аламын деп тұр ғой. Істей алмасаң, менен үйрен. Байқа шәртер, артық қыламызды тұрттық қалып алмайық. Саспа, досым. Мұна шөпті қосатыныңа сенімімсің бе? Білмейме, тұр, анашым қосатын еді ғой. Ал онда кірсейік. Сендер істедіңдер ме? Мағжан істеді. О, Мағжан, жарайсың. Оқуасы жоқ. Бізден де көмек болсын. Мұналарың адам жейтін нәрсе сияқты ғой, е? Түрі жақсы екен бірақ. Иә, арнайы. Менің рецептімнен жасалған. Арнайы рецепт? Керемет. Біз осы келіп, Ақмар Аужанат қызына бөгет жасаған жоқпыз ба? Білмедім. Ыңғайсыз да екен. Несі ыңғайсыз? Жаман еш нәрсе жасаған жоқпыз ғой. Иә, оның үстіне біз таң теңімір ойлап қойғанбыз. Енді ол кісілер бізден бірінші болып келген ғой. Ол жағын білмедім енді. Ақмар Аужанат қызын білесіңдер ғой. Бірін нәрсе ұнамаса, ұрсып шығады. Бүгін жап жақсы жүр. Соған қарағанда қарсы емес сияқты. Сырттан ойлай бермей, өзіміз барып сұрайық. Болмаса, солай да болады. Ақмар Аужанат қызы. Егер біз келіп, сіздерге бөгет жасасақ, кешіріңіздер. Ештен етпейді. Керісінше жақсы. Бәсеке бар жерде не болады? Сапа болады міне. Енді сендер жақсылық жасау үшін сатып жатсындыр ғой. Сол себепті уайымдама, бәрі жақсы. Бантигің әдемі екен.
Рахмет, апай. Айта бер. Маған бір бәліш бересің бе? Қайсынан берейін? Әр түрлі ма не? Е, мұнан бір сағат бұрын піскен. Ал мұнан жаңа ғана шыққын. Онда маған жаңа ғана шыққанынан біреу берш. Жарайды. Мә? Көрдіңдер ме? Бәрі менің бәлішімді алады. Жақсы болыпты. Менен қанша теңге? 80 теңге. Менде 60 теңге ғана бар екен. Ей, жарайды. Ештеңе етпес, әкел бір тісін. Қуасың ба, Мағжан? Ей, ойнап жатырым. Ас болсын. Рахмет. Не болды? Сонсы шошып кеттің ғой. Сенің ойындарың өте қатыгеші. Ештеңе етпес, жай тұрғанша қызық болсын дегенім ғой. Ай, ішім. Ай, ішім. Ішім қатты ауырып жатыр. Ішім қатты ауырып жатыр. Назгүл! Назгүл! Балақай, тұр, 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 тұр. Тұра ғой. Мен ұста. Жерден, жерден. Алло? Төлебаев 8. Мектептің көшесі Төлебаев 8. Қайсыздар анашым? Анашым, сіне сана жедел жәрдем дейм. Анашым жедел жәрдем жұмыс істейді ғой. Анашым жедел жәрдем керек мектепке. Тама жеватса, болып-болды асып айтама жеваныз. Ойнайтым, ойнайтым. Я, Михалай 8. Ой, Төлебаев 8. Я, я. Жақсы. Ойнап тұрған не сана? Қойдым, қойдым. Қашан келеді екен? Енді асыпай келген дұрыс қой. Неге? Енді уақыт емші емес пе? Сана. Ойнайтым, болып-болды. Қазір. Отырыңыз. Менің бәлішімде уландым екен. Не істесем болады? Мен бар еді пысықсындым. Не болса да шындықты айтайын. Я. Мағжан, менің ойымша біздің бәліштен уланып қалған сияқты. Мен де солай ойлап тұрмын. Жаңа қосқан шөбімізден қорқып едім. Енді не істейміз? Әділ, сен ойымды ма? Мен ой пісірген. Қазір барып айтамын. Бірге істедік қой, бірге айтамыз. Балалар, жаңа ана баланың қолына сендердің бәліштеріңді көрдім. Ештеңе айтқыларың кеп тұрған жоқ па? Онсыз да айтайын деп тұрмыз. Ақмарал жаңат қызы, мен шынымды дейтін болсам, жаңа мен. Жағдай қалай? Жағдай жақсы. Толық тексеріп шықтық. Дүкенде сатылатын қытырлақты көп жеп қойыпты. Шынымен содан ба екен? Иә, бүгін жақсылап тынықса, ертең жазылып кетеді. Рахмет сізге, дәрігер. Оқасы жоқ. Тезірек санаш, қанша болды? Сәлші, сәлші, Мағжан. Мә, мұна ақшаға велосипед алмаймыз ғой? Мүмкін тағы осында жәрмеңке жасап көреміз? Жоқ, жетеді жәрмеңке. Басқа нәрсе ойлап көрек? Айтпа, жәрмеңке деген өте қауіпті нәрсе екен ғой. Одан да үйдегілерден сұрап көрек. Олардан басқа бізге ешкім көмектесе алмайтын сияқты. Не істеп тұрсыңдар? Ақшамызды санап тұрмыз.
қалай енді? Алайын деп жүрген нәрселеріңе жетіп тұр ма? Жоқ. Сол не істерімізді білмей тұрмыз. Мәңдір, мынаны қосып алыңдар. Рахмет, ағой. Шын ба? Я енді жақсылық жасағыларың келіп тұр. Рахмет, ақпай. Жетеді ме? Әрине, жетеді. Жоқ, әлде тағы берем. Жүрсің, ағой, рахмет. Ата! Ау, бұл кім? О, амансыңдар балаларым. Балам, мұнда кел. Балдар кеп тұр кел. Бұл маған ба? Я, саған. Рахмет. Ой, рахмет сендерге. Немеремді қуаттыңдар. Бақытты болыңдар шырақтарым. Енді үйге кіріп, шай ішіңдер. Атамнан ұстаңыз. Қазір ата кіре беріңіздер, біз арттарыңыздан барамыз. Онда жақсы қарақтарым. Жүрдер, жүре қойық. О, мінекі. Достар, біздің жасаған жақсылығымыз құтты болсын. Құтты болсын. Ары қарай жақсылығымыз көп ие берсін. Ия, жүріңдер. Берсе. Сәлемет сүрмен, достар. Назарларыңызда Алмас ТВ атты блогының табиғат деген рубрикасы. Бүгін сіздерге табиғаттың сұлу көріністерін көрсететін боламын. Егер де сабақта шаршап шалдығып келсеңіздер, осындай кереме саябақтарға келіп, бой жасаңыздар болады. Негізі жиі демалып, осындай таза ауада спортпен шұғылданған өте пайдалы. Тиіндердің жанға шығып, бір-бірімен ойнағандарын көре аласыздар. Егер велосипедтеріңіз болса, тіптен жақсы. Саябақты бір-ақ сағатта аралап шығасыздар. Қараңыздаршы. Не деген керемет. Ағаштарымның өзі. Ой, балағай, сен бұнда не істеп жүрсің? Анаң қайда? Адасып қардым. Сен онда уайымдама. Мен сенің анаңды табуға көмектесемін. Достар, қараңыздаршы. Сіздер де сақ болып жүріңіздер. Мына бала секілді адасып кетулеріңіз әбден мүмкін. Ал дәл қазір сіздердің көздеріңізше бұл баланың анасын табуға көмектесеміз. Жүр, балақай. Жүр. Сен мына тәтті кәмпиттерді жеп бітіремін дегенше, сен анаңды тауып аламыз. Достар, сіздерде мына бала секілді адасып қалмас үшін саябақта қай жерде жүргендеріңізді есте сақтап жүріңіздер. Сонда адасу деген болмайды. Қалай, ұнады ма? Ұнады. Анам маған бұндай тәтті нәрсе әпермейді. Анам тәтті нәрсе алып бермейді? Мүмкін ақшасы болмай қалған шығар. Бірақ әрбір ана өз баласына тәтті әпермеуші ме еді? Мен онда бұл балаға тосынсыз жасайын. Онда сенің құрметіңе бұл күнді тәтті күн деп атаймыз. Анаңды тауып аламыз дегенше тәтті нәрселер жей тұрамыз. Жүр. Балақай, сен мына телефонды алып, Алмас ТВ блогын жүргізе бер. Ал мен екеумізге тәтті нәрселер алып келемін. Ал, балақай. Біздің тәтті күн деген күніміз басталды. Достар, тәтті кәмпит күніміз бітті. Тәтті жеген шіркін рахат қой. Ал енді балақайдың өзіне сұрап көрейік. Балақай, бетіңе не болып кеткен? Бетім қысылатыр. Мәссаған, анаң неге тәтті кәмпит әпермейді десем, енді түсініп болды, саған тәтті кәмпит жеуге болмайды екен ғой. Қап, енді не істесем болады? Қап, не істеймін енді?
десем болады. Жаным, балам, қайда жүрсің? Мен сені іздеп таппадым ғой. Мына бетіңе не болған? Сен тәтті жегенсің бе тағы да? Кім алып берді саған тәттілерді? Кім балам, ешкім жоқ қой мұнда. Мынаның бәрін өзің жегенсің бе? Анасын тапты. Енді кете берсем болады. Бірақ тәтті алып бергенім болмады. Енді мен де білген жоқпын ғой. Достар, бүгінгі күн өте қызық болды. А, неге айтып жатырмын, біледі екенсіздер ғой. Осымен Алмас TV блогы аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Жыржылар, қалайсыңдар? Көмектесетін адамыз деп жүрсіңдер ме? Әлі. Көмектесуге ынталарың жетпей қалды ма? Жоқ. Біз ешқашан көмектесуден шаршамаймыз. Шын көңілмен адамдарға көмектесу біздің міндетіміз. Иә, жүзілер әрқашан көмекке дайын. Менше, сендер таңдаулы адамдарға көмектесесіңдер. Жоқ, адамдардың түріне, тіліне, нәсіліне қарап бөлуге болмайды. Сондықтан ол жас болсын, кәрі болсын, басқа ұлт өкілі болсын, шын жүрекпен көмектесуге дайынбыз. Онда маған көмектеспейсіңдер ме? Саған ғана көмек керек. Иығым ауырып жатыр. Мына сөмкені көтерем деп, тіпті арқа қақса бауырып жатыр. Көмектесесің бе? Әкел. Әділ, соған сенесің бе? Ол өтірік айтып тұр. Сөмкесінде ештеңе жоқ шығар? Көмектес дедің, көмектесейік. Тоқтаңдар. Бір бала жылап жатыр. Есіп тұрған жоқсыңдар ма? Оған көмек керек сияқты. Қайда? Естіп тұрған жоқпын. Әне, ана жақта барып көрсеңдерші. Бұл жақта ешкім жоқ қой? Әрине ешкім жоқ. Өйткені, сендер алданыңдар. Айттым ғой саған, ол өтірікші деп. Ол саған мұна сөмкесінде өтірік көтергізіп қойды. Жүр. Тоқтаңдар. Ана ағаштың басында бір мысық түсе алмай жатқан сияқты. Иә, сеніп қалдық. Ұшу, шын айтам, достар. Сіз көріп қайтыңыз. Ешкім жоқ қой? Ей, ақбақтар, ай. Көмекке асығайық, адамның жасымайық, жақсылық жасайық.